Психологиялық тест. Кімге орын берер едіңіз? Армысыздар, сіздермен бірге керек арнасы. Бірінші балалы әйелге, екінші әжейге, үшінші балдақтағы кісі, төртінші аяға ауыр келіншек. Төрт жауаптың бірін таңдап, өз мінезіңізді біліңіз. Бірінші балалы әйелге орын берсеңіз, сіз біреуге көмектесуге қашанда даяр тұратын жауапкершілігі жоғары жансыз. Сіз адал жұмыс жасауды жақсы көресіз. Қандай да бір жұмысты өз міндетіңізге алудан қашпайсыз. Сіздің мінезіңіз көпке ұнамды. Сізде үнемі көптің көңілінен шығатын қызықты әңгіме таусылмайды. Екінші, әжеге орын беретін болсаңыз, сіз сөзсіз ой адамсыз. Сіздің идеяңыз бен ойларыңыз өте маңызды. Сіз жалғыз қалғанда көп ойға берілесіз. Өзіңізде үнемі ой үстінде жүретін жандармен сұхбат құрудан қашпайсыз. Сіз өзіңіз дұрыс деп жасаған нәрсені жасайсыз. Оған көпшілік бір ауыздан келсе қоймауы да мүмкін. Балтақтыға кісіге орын беретін болсаңыз, сіз өз ортаңызда сирек кездесетін жалғыз адамсыз. Сізбен қатар тұрар жан жоқ, тіпті сізбен салыстыруға тұрарлық жанда. Сізді көбі дұрыс түсіне бермейді, сондықтан ондай жандардың ісі сізді үнемі ренжітеді. Сізге жеке кеңістік құру қажет. Шығармашылығыңызды байыта түсіңіз, өйткені жұрт сізді шығармашылығыңыз үшін де қадірлейді. Аяғы ауыр келіншекке орын беретін болсаңыз, сіз тәуелсіз жансыз. Бәрін өзім жасаймын деген қағиданы ұстанасыз. Тек өзіңізге ғана сенесіз. Сіз жақындарыңыз үшін қалай сенімді болудың құпиясын білесіз. Жұрттардан да бар тілеріңіз олардың сізге адал болуы. Өйткені сіз адал адамдарды бағалайсыз, шындықты сүйесіз. Назарларыңызға рахмет.